Бренд маркалы мұнай қымбаттады. Қазір оның баррелі 85,132 долларға сатылып жатыр. Бұл әзірге бұл тіркелген ең жоғары баға. Осының алдында ОПЕК плюс қара алтын өндірісін мамырдан бастап, жыл аяғына дейін біртіндеп азайту туралы шешім қабылдаған болатын. Мұнан кейін мұнай да қымбаттай бастады. Блумберг агенттігі хабарлағандай, енді инфляцияның жаңа толқыны болуы мүмкін. Кейбір сарапшылар жазда брендтің бағасы 110 долларға жетеді деп болжап отыр.